Түркістан облысының құрылғанына бір жыл толуы түрлі мәдени шаралармен атап өтілуде. Түркістан Артфест дәстүрге айналған жас дизайнерлер, суретшілер мен мүсіншілер, сәулетшілер мен зергерлер және қолөнер шеберлері арасындағы байқауға 150-ге жуық жас қатысты. Облыстық жастар ресурстық орталығы ұйытқы болған байқау екі кезеңнен тұрды. Түркістан кеше бүгін ертең тақырбын қамтыған үлкен көрмі Есімхан алаңын шығармашылық орталыққа айналдырды. Байқаудың мақсаты тұғыры биік, тарихи маңызы жоғары. Түркістанды жастардың көзімен көру. Шын шеберлерді бір арнаға тоғыстырып, олардың тәжірибе алмасуына жағдай жасау. Еңбекке деген шығармашылық қызығушылығын арттырып, креативті ойлауға, еңбегінің жемісті жалғасуына орта қалыптастыру. Түркістан арт фестиваль биыл Түркістан облыстық жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен дәстүрлі түрде үшінші рет өз жалғасын табуда. Шығармашыл потенциалы жоғары жастарды анықтау, талант жастарға қолдау көрсету және де осы Түркістанның осы өсіп келеатқан, жаңарып келеатқан Түркістанды жастардың көзімен қарау. Яғни Түркістан кеше, бүгін, ертең деген тақырыптар қозғалатын болады. Түркістандық ынтымақ Баянбай байқауға қатысып, шығармашыл жастардың жұмысымен танысуға арнайы келді. Тәжірибесі толысқан жастың еңбектері көздің жауын алады. Айтуынша, тапсырыс беріп құмартатындар көп, себебі оның жұмыстары белгілі бір тақырыпқа арналып жасалады. Айтар ойы болуы міндетті. Атаның қанымен дарған бұл өнерге жас шебердің құрметі қашанда ерекше. Айналамдағы мысалы жасап әкеватқан жұмыстар енді жоғары деңгей деп айтсам болады. Енді әркім әрқалай бірінші рет қатысушылар бар, олар енді сәл төмендеу. Бірақ уақыт өте келе, мен де өзім кезінде өте нашар жасадым басында жұмыс, бірақ ынталандым. Ынталанған арқылы осында керемет, қазір осында дәрежеге жетіп отқан жайым бар. Сол тақырыпты мына жерде тамырлар арқылы біз көрсеткен тарихтың тамыры деген сияқты. Мына жерде мына Қожа Ахмет Яссауи бейнеленген, оның үстінде қарасаңыздар, мына жерде түйе бұл бабалар рухы деген сияқты. Бірінші кезеңде қатысушылар еркін тақырыптағы туындыларын көрсетіп таңдалса, екінші айналымда Түркістан тақырыбын арқау етуі міндеттелді. Екі кезеңнің жиынтығы бойынша 6 аталымның шын шеберлері марапат биігінен көрінді. Мақтау қағазы мен қаржылай сый сияпат жасалды. Түркістан қаласынан Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы, Талғат Елеубеков, Батырхан Әмірбек, Тұран Ньюс.